сәлеметсіңдер ме қымбатты оқушылар бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы генетикалық кодтың қасиеттері үшөрімділігі көптігі әмбебаптығы бірін бірі жаппайтындығы бұл сабақта біз генетикалық кодтың құрылысын білеміз генетикалық кодтың қасиеттерін түсінеміз және ажыратамыз ендеше генетикалық код дегеніміз не екен генетикалық код дегеніміз бұл дезоксорибонуклеин қышқылы нуклеотидтерінің көмегімен нәруздар туралы қуалау ақпараттарын жазу амалы белок мономерлерінің қышқылдардың сан алуан жиырма түрлері болады ал днқ дағы нуклеотидтердің түрі төртеу олар аденин гуанин тимин және цитазин нуклеотидтері қышқылдардың жиырма типінен тұратын нәруздарды бар жоғы төрт типтен тұратын нуклеотидтерді сонда днқ жазып шифрлау қалай іске асады себебі генетикалық код с ш нуклеотидтерден яғни тұрады демек кем дегенде үш нуклеотидті бір амин қышқылы кодтай алады сонда құрамалану саны 64 төртті құрайды бұл днқ ның әрбір үш нуклеотиді бір амин қышқылын кодтайды дегенді білдіре ме алайда олай деуге мүлде болмайды егер олар стоп яғни тоқта кідіртпе белгісінде кодтамаса да днқ ның әрбір үш нуклеотиді бір амин қышқылды кодтай алады оқушылар сіздер білесіздер ме генетикалық зерттеу жүргізген ғалымға нобель сыйлығы берілген генетикалық код тірі организмдерге тән нуклеин қышқылдары молекуласындағы тұқым қолаушы генетикалық ақпараттың нуклеотидтер тізбегі түріндегі бір тұтас жазылу жүйесі бұл барлық тірі организмдерге ортақ заңдылық 1968 жылы америка ғалымдары Неренберг, корона және холлидің генетикалық код туралы жүргізген зерттеулері үшін нобель сыйлығына ие болды енді генетикалық код және оның маңызы туралы қарастырайық днқ ағзадағы барлық нәруыздарды құрайтын амин қышқылдарының бірізділігі туралы ақпарат сақталатын жер бір нәруыз туралы ақпарат сақталатын днқ бөлігі ген деп аталады төрт нуклеотидті ғана қолдана отырып әртүрлі жиырма амин қышқылды кодтау үшін сәйкес генетикалық код қажет адамда бар болғаны 46 хромосома ал әлде қайда көп демек бір хромосомада днқ молекуласында өте көп нәруыз шифрланған гендер хромосомада бірінен соң бірі орналасқан оларды арнайы үш нуклеотид бөліп тұрады оны кідіртпе кадондар деп немесе тыныс белгілері деп атайды олар аймен қышқылдарды кодтамайды бірақ бір нәруыздың соңына сәйкес екіншісінің басын белгілейді генетикалық кодтың ерекшелігіне тоқталайық код триплетті бір амин қышқылы үш нуклеотидпен шифрланады яғни генетикалық кодтың бірлігі триплет немесе кадон болып табылады өзектілігі ерекшелігі генетикалық кодтың бір ерекшелігі әмбебап екендігі яғни барлық ағзаларда үш нуклеотид белгілі бір амин қышқылдарын кодтайды генетикалық кодтың әмбебаптығы немесе универсалдығы жер бетіндегі әртүрлі тірі ағзалар түрлерінің коды толық сәйкес болады үздіксіздігі нуклеотидтердің бірізділігін триплет соңында санайды кодта үтір болмайды яғни бір кадонды екіншісімен бөлетін белгі жоқ көршілес триплеттер немесе кадондар бірін бірі жаппайды ал әрбір жеке нуклеотид берілген бағдарлама кезінде тек бір триплеттің құрамына кіреді жасушадағы генетикалық код екі сатыда жүзеге асады бірінші транскрипция сатысы ядрода жүреді және днқ ның сәйкес бөліктерінде ақпараттық рибонуклеин қышқылының молекулалары жасалады сонымен қатар днқ нуклеотидтер тізбегі ақпараттық рнқ нуклеотидтер тізбегі ретінде қайта жазылады екінші трансляция сатысы цитоплазмада ақуыз синтезделетін рибосомада жүреді сондай ақ ақпараттық рнқ нуклеотидтер тізбегі полипептидтер құрайтын амин қышқылдар қалдықтарының белгілі бір тізбегіне көшеді тұқымқуалау ақпаратын іске асыруда тек қана днқ емес сондай ақ рнқ да роль атқарады днқ дан көшірмеленген тұқымқуалау ақпараты деп ақпараттық рнқ түрінде цитоплазмада рибосомаларға өтеді ал днқ ядрода қалады кез келген рнқ құрамында темин жоқ екенін оның орнында урацил болатынын ескеру қажет сондықтан егер днқ да үш нуклеотид аденин болса онда ақпараттық рнқ да бірін бірі толқтыратын үш нуклеотид урацил болады днқ дағы үш нуклеотид триплет деп аталады ал рнқ солардың бірін бірі толықтыратын үш нуклеотидті кадон дейді нәруыз синтезі кезінде аймен қышқылдардың қажетті ретпен тұқым қуалау ақпаратына сәйкес тұруының маңызы зор табиғатта әртүрлі жиырма амин қышқылы бар әртүрлі ақуыздардан тұрады және оларды шифрлау үшін үш нуклеотид немесе триплет код қажет бұл жағдайда 4 нуклеоциттердің 43-те 64 триплет пайда болады. Егер код 2 нуклеоциттерден тұратын болса, онда тек 16 амен қышқылы шифырланған болар еді. 42-де 16. Дейінқаның 64 триплеті бар. Оның ішінде 61 триплет әр түрлі амен қышқылдарын кодтайды. Ал қалған 3 триплет мәнсіз, немесе нонсенс деп аталады. Үшеуі – амин қышқылын шифрламайды олар ешбір амин қышқылына сәйкес келмейді олар аденин тимин тимин аденин цитазин тимин және аденин тимин цитазин келесі генетикалық кодтың қасиеттеріне тоқталайық триплеттілігі қатарынан орналасқан үш нуклеотид бір кадон құрап бір амин қышқылын анықтайды үздіксіздігі кадондар үздіксіз орналасқан қайта жабылмайтындығы кадондар бірін бірі жаппайды әр нуклеотид тек бір кадонның құрамына кіреді калениарлығы кадондардың реті нәруздағы амин қышқылдардың ретіне сай артықшылығы бір амин қышқылы бірден алтыға жуық кадон анықтауы мүмкін өйткені жалпы кадондар саны 64, ал амин қышқылдар саны 20 жүйелілігі кадондағы нуклеотидтердің ақпараттық маңыздылығының бірдей болмауы арнайылығы әр кадон тек белгілі бір амин қышқылын анықтайды универсалдығы әмбебаптығы барлық тірі ағзаларға генетикалық код бірдей оқушылар біз сабақтың теориялық бөлімін аяқтадық енді сабақтың мақсатына жетуге бағытталған практикалық тапсырмалар орындайық ол үшін экранда берілген екі тапсырмаға назар аударайық бұл бүгінгі сабақ тақырыбын терең түсінуге ықпал етеді бірінші тапсырма ген құрылымдарын белгілеңіз бірінші оператор құрылымдық гендер терминация аймағы промотор екінші оператор құрылымдық гендер терминация аймағы промотор үшінші оператор құрылымдық гендер терминация аймағы промотор және төртінші оператор құрылымдық гендер терминация аймағы промотор екінші тапсырма генетикалық кодтың кестесінде амин қышқылы матрицалық рнқ кадондар түрінде кодталады бір бірін үш стоп кадондармен толықтыратын днқ тізбегін құрыңыз бірінші урацил гуанин аденин екінші урацил аденин гуанин үшінші урацил аденин аденин тапсырманы орындап болса, өздеріңізді тексеріңіздер берілген жауаптардың қаншалықты дұрыс екенін салыстырайық ұсынылған дискриптор арқылы өз жетістіктеріңіздің сапасын бағалаңыз егер тапсырманы орындау барысында кедергілер мен қателер кездессе ол қателіктерді неліктен жібергеніңізді және өз нәтижеңізді қалай шақсартуға болатындығын ойланыңыз сонымен өзіңді тексер бірінші тапсырма ген құрылымдарын дұрыс белгілей алдыңыз ба бірінші промотор екінші оператор үшінші құрылымдық гендер төртінші терминация аймағы енді екінші тапсырма бойынша генетикалық кодтың кестесінде амин қышқылы матрицалық рнқ кадондар түрінде кодталады бір бірін үш стоп кадондармен толықтыратын днқ тізбегін жасадыңыз ба тексерейік бірінші аденин цитазин тимин екінші аденин тимин цитазин үшінші аденин тимин тимин осымен біз бүгінгі сабақты аяқтаймыз генетикалық кодтың қасиеттері үшөрімділігі көптігі әмбебаптығы бірін бірі жаппайтындығы тақырыбы бойынша қосымша ақпараттарды экранда ұсынылған ресурстардан алуға болады бұл 11 бірінші сынып оқушыларына арналған биология оқулығы сондай ақ осы тақырып бойынша интернет ресурстар